Әйеліне қатты ренжіген бір ағамыз айтты деп еді, Құдай қосқан жан жарымсың, әйтпесе араласатын адам емес екенсің деп. Хиджаб киіп оранып алған қыз бір тойда қайта-қайта жөтеліп отырса, қарама-қарсы отырған бір ағамыз айтты деп еді, қарындас, күнді жамылып жүргенмен түнде ашық қалатын сияқсың ғой депті. Ішіп алған тышқан мысықтың бетінен сүйе беріпті деп еді. Өзімнің ауылымда болған оқиғаны әзіл қылып айтып берейін. Атырау облысы Қызылқоға ауданы Қарабау деген ауылда болған әзіл. Ол кезде ауылға қатынас шамалы, маршрут УАЗ жүреді. Сол қаладан ауылға жүрейін тұрған маршруттың жолаушылары алдына мен отырам деп таласып жатса, сыртынан қарап тұрған шөпір айтты деп еді, бәрің алдына отырыңдар, мен рөлімді алып артқа отырайын депті. Бір қыздың ұзатылу тойында жұрттың бәрі жылап жатса, қыздың шешесі жыламайды дейді. Сыртынан көріп тұрған бір ағайыны келіп, жылашиш, қызың емес пе кетіп жатырған, ертең көрген жұрт не деп айтады? Жыла дейім десе, қыздың шешесі айтты деп еді. Мен қызымның мінезін жақсы білем ғой, мен емес, наоборот, құдағай жыласын депті.